түркістанда үш күн бұрын үст іс жоғалып кеткен бүлдіршіннің денесі табылды төрт жасар баланың денесі көрші жандаға кәріс құдығынан шыққан сот медициналық сарапшыларының сөзінше сәбейдің сүйегінде зорлық зомбық белгілері болмаған жедел тергеу тобымен полиция департаменті және прокуратура қызметкерлері қайғылы жағдайдың мән жайын анықтап жатыр айта кетейік желтоқсанның бірінде ойнауға шыққан бүлдіршіннің қайтып оралмағаны айтылып полицияға хабар берілген болатын баланы іздеуге полицияның барлық құрылымы ұлттық ұлан құтқарушылар мен әскери қызметшілер жұмылдырылған еді бұл іске волонтерлар мен жергілікті тұрғындар да атсалысты